Қытайдағы ән байқауындағы 9-шы кезеңде Димаш Құдайберген Селин Дионның әнін шырқап 2-ші орын алады. Ал Бейжіңде тұратын қандасымыз Жарқын Мұратқызы Димаш Құдайберген туралы қысқа метражды анимациялық роликтер жасап жатыр. Оның жебе атты анимациялық кино эпизодтарына графикалық өңдеу қосатын студиясы да бар. Енді Димаш туралы түсірілімдермен қатар қазақы дәстүрге бай жаңа мультфильмдер шығармақ. Жарқын Мұратқызы анимациялық студиясын қытайлық серіктесімен бірге осыдан 3 жыл бұрын құрды. Содан бері жарнама роликтерін, мультфильм, 3D және көркем фильмдердің эпизодтарына күрделі графика жасаумен айналысады. Қытайда соңғы жылдары қарқынды дамып келе жатқан осы нарықтан сүбелі үлес алсам деген мұраты бар. Ол қалың Қытайды қайран қалдырған қазақ әншісі Димаштың шабыт бергенін айтады. Атақ шыққанда бәрі ой, мынау қазақ екен, сен де қазақсың ғой дегенде өте қош болып соған кейін қуанышта бір кішкене енді қызығып кәне сүйкімді қылып қойып қою кәне енді артынан бара бара әгер құдайым берсе уақытымыз шықса оны ән айтқан бейнесін картоннан мұртілім қылып кішкене бүйтіп былай 3-4 минуттық кішкене немене шығару деген бір ой бар. Жарқынның студиясында 13 аниматор жұмыс істейді. Олардың айлығы, кеңсені жалдау, қымбат техниканың қыруар қаржысы, серіктесі Ше Гошун екеуінің мойнында. Қазір студия жаңадан түсіріліп жатқан қиял ғажайып фильмге графика қосумен қарбалас. Біздің команда өте жас. Басымызды осында біріктірген анимацияға деген махаббат. Қазір біз Қытай нарығында жоғары дәрежелі өте сапалы қысқа анимациялық қойылымдарға эффекті берумен айналысып жатырмыз. Сонымен қатар видеоға түсіруге келмейтін кейбір күрделі кадрларға графика қосамыз. Оның шынайы көріністен еш айырмашылығы жоқ. Қалың Қытайдың ортасында өссе де Жарқын ана тілін ұмытпаған. Оның айтуынша қазіргі балаларға төл мәдениетін сіңіру үшін анимациялық мультфильмдерді пайдалану керек. Сондықтан мазмұны терең, тағылымы мол қазақы туынды жасамақ. Мен енді Қытай тілінен оқығам, тілдем біраз шалалау, бірақ ана қазақтың көп дәстүр неменедеріне қызығам, үйренгім де келеді. Мен ұсаған балалар көп содарға тәрбие үшін бір картон фильм жасау жоба жолында енді. Біздің әңгімеміз ана Шила Шыңхуа дейді, Дисней дейді, осындай әңгімелерден қалыспайды ғой. Ойындағысын жүзеге асыруға Жарқынның техникасы сай, мүмкіндігі мол. Өткен жылы үрімшілік әріптестері қолға алған Абай атты мультфильмнің алғашқы анимациялық жобасын да осы Бейжіңдегі студия жасаған. Нұрбек Бекен, Жансүй, Хабар 24, Бейжіңнен.